길을 재촉해 가던 중 말과 사람들이 앞을 가로막고 있다. 무슨 일이라도 벌어진 걸까? 마이크를 든 사람도 보이고 무슨 대회가 있나 본데 대회라고 하기엔 우왕좌왕하고 좀 엉성한 듯 싶다. 알고 보니 5월에 열리는 큰 말 경주 대회를 앞두고 근처에 있는 7개의 마을 사람들이 모여 대회 예행 연습을 하는 중이란다. 2km의 초원을 두 바퀴 달려 먼저 들어오는 말이 승리하는 경주인데 아이부터 성인까지 나이대별로 나누어져 한 경기에 15명의 참가자들이 함께 시합을 한다. 말을 타고 초원을 달리는 아이들의 모습이 거침이 없어 보인다. Қазақтың жігіттің ер қанаты деп есептеледі. Ердің қанаты жылқы. Бұл жылқы мен енді 5000 жыл бұрын үйретілген дейді. Бұл жылқы осы біздің ата-бабамызда келе жатқан. Мінсең көлік, жесең ет, қымызы, сүті, қымыз адамға дәру-дәрі күш береді. Мұнан жылқының енді осындайда мына біздің енді бәйгілік, мына бәйгі дейді көк бар дейді, үлкен додалар қатысып жүрген жылқының арқасында қазақ болып жүрген.